Атырауда нан бағасы қымбаттады. Жергілікті биліктің азық түлік құнын қымбаттатпау шараларына қарамастан өңірдегі наубайханалар нан бағасын бірден 5 теңгеге көтерді. Кәсіпкерлер су мен электр жарығы және газ төленетін тариф құнының өсуінен амалсыз осындай қадамға барғандарын айтады. Жергілікті билік болса, нан бағасын көтеруге негіз жоқ, себебі кәсіпкерлерге бірінші сұрыптағы ұн нарықтағы бағадан арзан берілген болатын дейді. Енді әкімдік бір аптаның ішінде нан бағасын реттейміз деп уәде етіп отыр.